тұрғындар тағы да қаржы пирамидасын алданды он азамат ломбардтың атын жамылған алаяқтарға ақшасын беріп 21 миллиард теңге шығынға батқан бас прокуратураның хабарлауынша елде үш жүз аса ломбард пен онлайн несие беретін ұйымдар тексерілген көбісі жасырын комиссия ұстап микрокредит бойынша пайыздық мөлшерлемені негізсіз көтеріп тіпті кепілге қойылған затты заңсыз сатқан тексерістен соң қарыз алушылардың жүз миллион теңгесі қайтарылған ал қаржы ұйымдарына жетпіс миллион теңгеден аса айыппұл салынды бірінші қаңтардан бастап микқаржылық ұйымдарға лицензия алу міндеттелетінін еске саламыз